Байланыссыз жоғалған экспедициялар, Антарктидадағы түсініксіз оқиғалар. Антарктида мұз басқан бос кеңістік. Бірақ кейбіреулер айтады, ол бос емес. Көптеген экспедициялар бұл қатал континентке зерттеу жасауға аттанған. Бірақ олардың кейбірі байланыссыз жоғалып кеткен. Мысалы, британдық экспедиция. 20 ғасырдың басында олар Антарктидаға аттанды. Bir күні радио арқылы белгісіз, түсініксіз хабар жіберді, содан кейін оларды ешкім көрмеді. Іздеуге шыққан құтқарушылар лагердің орнында тұрғанын, заттардың шашылмағанын, бірақ адамдардың жоқ екенін байқады. Олар жай ғана ғайып болған. Тағы бір экспедиция кеңес ғалымдарына тиесілі. 1950 жылдары олар Антарктидада құпия радио сигналдарын зерттеп жүрді. Bir күні байланыс үзілді. Іздеушілер лагерді тапқанда барлығы сол күйі тұр екен, тек адам іздері қарда жартастың шетіне дейін барады да, ары қарай жоқ. Ал ең сұмдығы жақында жоғалған Чили экспедициясы. Олардың дрондары қар астынан жасырын құрылымдарды тапты. Бірақ есеп беріп үлгерген жоқ, байланыс үзіліп, олар хабарсыз кетті. Бұл жай ғана ауа райының қаталдығы ма? Әлде Антарктидада бізге беймәлім бір нәрсе бар ма?